Армысыздар, елде мүгедектікті анықтау тәртібі өзгереді. Енді бұл іске тәуелсіз сарапшылар тартылады. Олардың негізгі қызметі қандай, мұны білген абзал. Мүгедектікті қалай рәсімдеуге болады? Ерекше қажеттілігі бар адамдарға қандай жағдай жасалған? Мүгедектікті белгілеу бойынша өтініш сырттай форматта қалай қаралады? Бүгін осы туралы айтамыз. Биыл мүгедектігі бойынша 540 мыңға жуық адам, ал асыраушысынан айырылған шамамен 186 мың адам мемлекеттен әлеуметтік жәрдемақы алады. Ол үшін бюджеттен 358 миллиард теңге бөлінді. Қазір бірінші топтағы мүмкіндігі шектеулі жандарға мемлекеттен ай сайын 95 496 теңге төленеді. Ал екінші топтағы мүгедектер 76 397 теңге алады. Үшінші топтағы ерекше қажеттілігі бар азаматтарға айына 52 мың теңге беріледі. Осы тұста еңбек ету қабілеттілігінен айырылған азаматтарға берілетін жәрдемақының орташа мөлшері 58 мың теңге болғанын айта кету керек. Ал асыраушысынан айырылған жандар ай сайын 60 мың теңге алады. Жыл сайын біздің пособие жәрдемақымыз 5% өседі, 5% ғана. Ал жыл сайын азық түлік 20-30% дейін өсіп отырады. Сондықтан да бұл 5%-дан бізге көрер пайдамыз жоқ, мысалы. Сондықтан да біздің қазіргі мүгедектердің жұмыс істей алмай жатып қалған, қатты ауырып жатқан мүгедектердің барлықтарының зары ол жәрдемақыны көтеру. Былтырғы жылы мүгедектікті тағайындау тәртібі толығымен автоматтандырылған еді. Бұл аталған қызмет түрін көрсету мерзімін бір жұмыс күніне дейін қысқартуға мүмкіндік берді. Бұған дейін бұл қызметті азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы қызметкерлері көрсететін, және оның мерзімі 8 жұмыс күні болатын. Ал қазір мүгедектігі бойынша әлеуметтік жәрдемақыны тағайындау Еңбек министрлігінің ақпараттық жүйелері арқылы жүргізіледі. Қызметті проактивті форматта 14-14 бір ғана SMS хабарламасына жауап беру, жәрдемақыны проактивті рәсімдеуге келісім беру және банк шотын растау арқылы алуға болады. Қызмет көрсету үшін барлық қажетті мәліметтер мемлекеттік органдардың ақпараттық жүйелерінен келіп түседі. Мүгедектік тобын белгілеу жөніндегі қызметті алу үшін өтініш берушіге тұрғылықты жері бойынша емханаға жүгіну және қажетті тексеруден өту қажет. Қалған процестер ақпараттық жүйелерді интеграциялау есебінен оның қатысуынсыз өтеді. Бұл қадам әкімшілік және бюрократиялық кедергілерді жояды. Медициналық әлеуметтік сараптамалардың ашық жүргізілуін қамтамасыз етеді, мүгедектікті белгілеу және мүгедектігі бар адамдарды әлеуметтік қорғау шараларын анықтау бойынша қызметтерді үйден шықпай қалуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ көрсетілетін қызметті алушының көрсетілетін қызметті берушімен тікелей байланысын болдырмайды. Сол арқылы сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін азайтады. Егер мүгедектікке өтіп тұрсаң, МСП-қа жібереді, МСП-та басқа дәрігерлер қарайды. Барлық обследованиеден барлығынан өтесіз де, сосын олар өздері шешеді. Береміз ба, бермейміз ба. Және де олар мүгедектік 3 топқа бөлінеді. Бірінші топ мүлдем жұмыс істей алмайтын адамдар. Екінші топ мүлдем жұмыс істей алмайтын және үшінші топ бұл жұмыс істей алатын адамдар, яғни мен сияқты адамдар. Енді азаматтардың мүгедектігін белгілеу үшін тәуелсіз сарапшылар тартылады. Бұл жоба қазір пилоттық режимде жүзеге асып жатыр. Тәуелсіз сарапшыларға бірнеше талап қойылады. Олардың жоғары медициналық білімі болуы керек. Денсаулық сақтау саласындағы маман сертификаты да болуы қажет. Содан кейін медициналық әлеуметтік сараптама жүргізу мәселелері бойынша соңғы 5 жылда оқудан өткенін растайтын құжат талап етіледі. Тәуелсіз сарапшыларды іріктеу біліктілік деңгейі мен жұмыс өтілі ескеріле отырып конкурстық негізде жүргізіледі. Пилоттық жоба аясында конкурсқа 50-ге жуық адам қатысқан. Іріктеудің барлық кезеңінен 18 сарапшы дәрігер сәтті өтіп жұмысқа кірісті. Тәуелсіз сарапшыларға мүгедектігі бар пациенттің медициналық құжаттары мемлекеттік органдар мен денсаулық сақтау министрлігінің ақпараттық жүйелерінен алынған деректер негізінде автоматты түрде электронды түрде түседі. Бұл ретте тәуелсіз сарапшы мүгедектігін белгілейтін пациенттің аты-жөні кім екенін білмейді. Медициналық құжаттар екі аумақтық тәртіппен бөлінеді. Яғни Астанада тұратын сарапшыға басқа өңірлерден құжаттар келеді. Біз айтқан осы мәліметтер кәдеге жарайды деп сенеміз. Бүгінге осы қаржылай, құқықтық және цифрлық сауатты болайық. Әрине, бұл үшін бәрін білген абзал, аман болайық.